Сәлеметсіздер ме, өнер сүйер қауым, сіздер мен Әбілді Күлнұр. Бүгінгі сабақта біз оңтүстік Кореяның композиторы, пианист Ли Руманың «River Flows in You» шығармасын орындаймыз. Бұл өзі танымал шығарма, бірнеше аспаптарда да орындалады. Соны бүгін талдап, ойнап үйренеміз. Оң қолынан бастаймыз. Оң қолындағы ноталар екінші октаваның ля нотасынан басталады. Ля, соль диез, ля, соль диез, ля, ми, ля, ре. Қайталаймыз. Ары қарай екінші рет осыны қайталаймыз, бірақ осы ноталардың алдында біз бірінші октавадағы ля, до диез нотасын қосамыз. Ля, до диез. Ля, соль, ля, соль, ля, ми, ля, ре. Кәне осы екі кішкентай ғана мелодияны кезек-кезегімен ойнайық. Әрі қарай. Ля, до, ля, соль, ля. Ляны ұстап тұрамыз. Соля бірге. Әрі қарай ля, соля. Бірінші октавадағы ля, екінші октавадағы соль мен ля. Одан кейін ля, ми, ля. Біріншісі ля, соля, екіншісі ля, ми, ля. Ля, ре, ля. Қайталаймыз. Осы жерге дейін енді сол қолын үйренейік. Сол қолда бізде кіші октаваның фа диез нотасынан басталады. Фа диез, до диез, фа диез. Әрі қарай ре, ля, ре. Екі қолмен бірге басында. Дәл осында екінші рет қайталаймыз, бірақ оң қолда ля, до. Әрі қарай, сол қолда да бізде фа, до диез, фа диез. Әрі қарай, ре, ля, ре, ля, ми, ля, ми, соль, си. Төрт осы гармонияны жаттап алайық. Фа диезден, ре ден, ля және ми ді. Енді осыны оң қолмен кезектестіріп ойнап отырамыз. Әні, жай темпте сіздерге қайталайын, мұқият қарап алыңыздар. Оң қол, сол қол кезектестіріп ойнап отырады. Тағы бір рет. Әрі қарай, оң қолда до, ре, ми, до, си. Екінші октавадағы. До диез, ре, ми, до, си. Бірінші октавадағы. Ля, соль диез, ля. Ми, ля, си, до. До, ре, ми, ре, до, си. Қайталаймыз. Енді осы жердің сол қолын үйренеміз. Ля, ми, ля, ми, си, ми, фа диез, до, фа диез, ре, ля, ре, ля, ми, ля, ми, си, ми. Енді қайтадан. Ля, ми, ля, ми, си, ми. Фа диез, до диез, фа диез, ре, ля, ре, ля, ми, ля, және соңғысы ми, си, ми.
Енді осы жерде екі қолды бірге ойнаймыз. Қайталап ойнап берейін. Осыдан кейін басында ойнаған ля, до, ля жерін қайталаймыз. Әрі қарай шамалы өзгереді. До, ре, ми үшінші октаваға жоғарылайды. До, си. Қайталаймыз. До, ре, ми, до, си. Одан кейін ля. Бұл тез ойналатын ноталар, олар фаршлаг деп аталады. Ля, си, ля. Тез ойнаймыз. Ля, си, ля. Әрі қарай бірінші октавада. Ми, ля, си, до. Ми, до, ре, ми. Ми, ре, до, си. Қарап отырсаңыздар, арасы ми, до болады. Ми, ре, ми, миге дейін барады. Осыны саусақтарын мұқият қарап, ноталарын шатастырмаймыз. Біріншісінде ля, си, до. Ми, до, ре, ми. Ми, ре, до, си. Ал сол қолда қайталаймыз ля, ми, ляны. Одан кейін ми, си, ми. Фа, до, фа. Ре, ля, ре. Лядан. Және мидан. Осы сол қолда ойнаған аккордтарымыз, гармониямыз қайталанып ойнай береді соңына дейін. Екі қолмен бірге көрсетейін. Басынан бастап, осы жерге дейін бір ойнап берейін. Әрі қарай ортаңғы бөлім басталады, оң қолда екінші октавада ля нотасынан. Ля, си, ля, соль, ля, бірінші октавадағы ля, ми, ля. Қарап отырсаңыздар, лядан ляға дейін октава ойналады. Ля, си, ля, соль, ля, ля, ми, ля. Екінші рет қайталаймыз. Әрі қарай үшінші рет ойнаған кезде, біз жоғарылаймыз. Ля, си, ля, соль, ля, си, до, ре, ми, до, си, ля, соль, си. Ля, си, ля, соль. Және де осы бөлімді екі рет қайталап ойнаймыз. Бірінші рет, енді екінші рет. Ал сол қолда бізде қайтадан фа дез, до дез, фа дез. Әрі қарай ре, ля, ре. Ля, ми, ля. Ми, си, ми.
фа диезден, ре, ля, ми. Екі қолмен бірге. Бірінші оң қол төрт дыбысын ойнап алады. Екінші рет қайталау. Үшінші рет осы жерді қайталаған кезде бізде фаршылақ қолданамыз. Ля, ля, си, ля. Ля, ля, си, ля, соль. Бізде төрт дыбыс еді ғой. Ля, си, ля, соль. Енді соған тағы да екі дыбыс қосылады. Ля, ля, си, ля, соль. Әрі қарай. Ля, ля, ми, ля. Қайталау. Ля, ля, си, ля, соль. Ля, ля, ми, ля. Сол қолда да бағана ойнаған фа диезден ре, ля, ми. Соны қайталап ойнаймыз. Енді ортаңғы бөлімін басынан соңына дейін ойнап көрсетейін. Әрі қарай, басында ойнаған мелодияны қайталаймыз. Ең басындағысын. Бірақ соңында өзінің фа диез минор тональдігінде бітеді. Соңында фа, ля, до диез, фа. Сол қолда үлкен октаваның фа диез, до диез, фа. Енді кезекте мен басынан бастап соңына дейін ойнап берейін жаңағы бөліп-бөліп үйренген жерлерімізді қосып жинақтайық. Thank you.
Осымен бүгінгі сабақта оңтүстік Корея композиторы, пианист Ли Руманың шығармасы River Flows in You шығармасын талдап үйрендік. Сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын. Видеоны қайталап қарап, ноталарын дұрыстап жаттап алыңыздар. Және де педаль қосуды ұмытып кетпеңіздер. Бүгінгі сабақ аяқталды. Келесі кездескенше.